Әділ болсын деп әділеттің атын өзім қойған. Еліне жұғымды, халқына қадірлі адам болсын деп. Енді Сәкеннің сол баласы үйленейін деп жатыр. Баруға шамам келмейді. 94-ке келдім. Шамам келсе барар едім. Шамам келмейді. Аман болсын, өніп өссін. Құдай менің жасымды берсін, басымды берсін, миымды берсін. Дендері сау боп, Алладан не тілек тілесе тілектері қабыл болсын. Әмин. Күллі қазақ құттықтап жатыр, анашым. Барлығы құттықтап жатыр, сәлем жолдап жатыр. Қазақ халқына, алыс жақыннан келіп жатқан ағайын туысқандарға сәлеміңізді айтып қойыңыз. Бәрі сізді сұрап жатыр, келе ма, көреміз ба деп. Сол кісілерге де сәлеміңізді жолдап қойыңыз. Әттең, жете алмай отырмын ғой, қандай қылайын. 94 деген жастық жаман екен. 94 жаман. Бір минут қалғым келмейді, барғым келеді, бірақ барғанға шамам келмейді. Құр барып қайтқанда не болады? Сондықтан Құдай жақсылық тілеймін. Алла өмір берсін, әділетім әділет болсын, жақсылық болсын. Алладан не тілесе тілегі қабыл болсын.